бір январдың үші еді. Жүрегінде жатқандай жыр селдеткен мол күші, әлгі ақынның өзгеден оқша өдал болмысы, жас талапқа жөн сілтер одақтағы... Өз өлеңдерін 3 сағат бойы жатқа оқитын дейді көз көргендер. Музыкалық білімінің арқасында ән әлемде де тыңнан түрен салған тұлға. Ең алдымен поэзия, ал сазгерлік жол менің хоббиім деген екен Тыншпай ақын. Сөйте тұра нәзік лирикамен сырлы сазға толы талай әннің авторы атанды. Ал «Барма менің жазығым» атты мына туында Музарт тобының орындауында жүректен жүрекке жетті. Я, әрбір өлеңі сазға құралып, әуенге сұранып тұратын ақындардың бірі де бірегейі. Әсіресе Алтайдың ар жағынан келген ару әні Тыншпай Рахымның өнердегі төлқұжатына айналды. Шақырбатыр директор дегесін келдімейді, кешем директордың кабинетінде есікпен төрге дейін стол жасалынған. Бір жақ қабырғасында біздің жігіттер, бір жақ қабырғасында Қытайдан келген қонақтар, ортасында бір тал қазақтыз дейді. Әдемі ақ деп қояды, әдемі үстінде қара көйлегі бар дейді, мойында қып-қызыл шифонынан шарфы бар дейді. Соны неткен. Соны кіріп барын дейді, о, міне біздің айтулы ақынымыз келді, сазгеріміз келді. Тыншпай Рахым, біз өшірді музыка редакциясын басқарады деп таныстырып еді, ана қыз маған қарады дейді. Қарамаса да маған солай көрінді дейді. Бұл жылдары Тыншпай Рахым қазақ теледидарындағы Сана бірлестігінің редакторы еді. Ал оның жүрегін селт еткізген ару Қытай елінен іскерлік сапармен келген делегация құрамындағы қазақ қызы Әмина Ергеш қызы болатын. Сол кездесуден шыға салысымен ақ ақын көкейінде қимайтын жан екенсің жат ұяға деген жолдар өздігінен құрала берді деседі. Шаш жалпылдап келе жатыр, шаш ұзын еді ғой өзінің, жарасатын өзінің. Қареке бүгін бір керемет ән туатын болды, мен бір қызды көріп қашып болдым деді. А мен оған құлағым үйренген нәрсе, мен айтам, мен көрерміз болса болар дедім. Сосын үйге кіріп, бәрін дайындап барып, дастархан басына шақырсаң келетін, әйтпесе дастархан басына өзіңмен келмейтін. Сосын шай бәрі дайын болып, кел шай дайын болды деп едім, қоя тұр мені қозғама дедім. Енді жазып жатыр ғой. Сосын бір кезде барып, ал енді шайын ішейік деп шай ішті. Сосын уже бірінші куплеті дайын. Қайырмасы сосын қап-қара жанарың ай депті. Мен айтам, қап-қара жанар деген бола ма поэзияда? Мөп-мөлдір жанарың ай деп едім, соған шалқасынан түсіп ашуланып тұрып кетіп қалды шай ішпей. Бірақ ертесінде өлең толық жазылғасын маған айтады, сен молодессің. Шынында да мөп-мөлдір жанарың ай болады екен. Міне ақынның аяулы жары осындай болса керекті. Бұл тұста қызғанбадыңыз ба деген сұрағымыз да заңды еді. Алайда қара шашана неге қызғанбайын десе де шығармашылық адамның еркіндігіне қол сұға алмадым деді. Демек Тыншпай Рахым поэзиясының төл әдебиетіміздің рухани қазынасына айналуына жарының да қосқан үлесі зор. Өкіншісі сол, қаламгер елуді енді ғана еңсерген шағында дүниеден озды. Сөз зергерінің жүрек тербетер жырлары мен сазды әндері тыңдарманын тамсандыра бермек.